Mihrab.kz ислам ақпараттық ағарту порталы ұсынады. Имам Әл-Қудуридің Мұхтасарул-Қудури кітабы бойынша дәрістер жинағы. Ұстаз Ерғали Алпысбай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Уссалату уассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Аллахумма аллимна ма янфауна ва анфа'на бима аллямтана иннака аля кулли шейин кадир. Аллахумма ла сахла илля ма жаалтаху сахла ва анта тажаалул хазна иза шиита сахла. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті бауырлар, Мұхтасарул-Қудури кітабы бойынша фиқ сабағымыз жалғастырамыз. Кітабымыздың мына жеріне келген едік. Бабу хияр-иш-шарт. Хияр-иш-шарт тақырыбына келдік. Хияр-иш-шарт дегеніміз не? Хияр-иш-шарт дегеніміз сауда келісімін жасаған уақытта сатушының немесе сатып алушының сауда келісімін бұзу құқығын шарт етіп қосуы. Мен мына затты сатып аламын, бірақ мен сауда келісімін бұзу құқығымның болуын шарт етіп қосамын деп шарт етіп қосқан кезде келесі тарап қабілеттім, сондай құқығының болуын қабілеттім деп келесі тарап келіскен жағдайда сауда келісімі осылай жасалып бітеді және хияр-иш-шартты қосқан кісінің сауда келісімін бұзу құқығы болады. Сол шартқа байланысты. Негізінде сауда келісімі ол ләзім келісім, яғни бір жақты бұзылуға жатпайды. Сауда келісімі жасалғаннан кейін ешбір тарап сатушы да, немесе сатып алушы да, мен бұл сауда келісімін бұзамын, мен мына нәрсені сатып алмайтын болдым, немесе сатпайтын болдым, деп, мысалы, сауда келісімін бұза алмайды. Өйткені сауда келісімі ол жасалып қойғаннан кейін бұзуға жатпайды. Бірақ хияр-иш-шарт қосылған болса, сол шарттың негізінде, қосылған шарттың негізінде сауда келісімін бір жақты бұзуға болады. Мұның дәлелі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір кісінің сауда жасаған кезде қайта-қайта алдана беретіндігі айтылған уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған айтады: "Сен саудаласқан кезіңде, сауда жасаған кезіңде айт" дейді. "Арамдық жоқ. Менде үш күнге дейін жасаған сауданы бұзу құқығы болады деген шартпен сатып аламын, немесе сатамын" деген сияқты осындай шартты қосып сауда жаса деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған осындай құқық береді. Және сол хадистің негізінде бұл фиққа енген және кез келген сатушы немесе алушы саудаласқан кезде, сауда жасаған кезде бұзу құқығын шарт қоса алады. Енді кітабымызда оқитын мәселелер осы тақырып төңірегінде болады. Хияр-иш-шарт, яғни сауда жасаған кезде жасалған сауда келісімін бұзу құқығын шарт етіп қосу, джаиз, яғни бұл рұқсат. Филбай, сауда жасаған кезде рұқсат. Осылай шарт қосуға болады. Шариғат құптайды. Лилбаи, мұндай шартты қосу сатушыға да болады. Уәлмүштәри, және сатып алушыға да болады. Яғни сатушы да, сатып алушы да осындай шартты қоса алады. Уәләхума, тіпті екеуі де бір уақытта. Сауда жасаған кезде сатушы да, алушы да, екеуі де бір уақытта осындай шартты бір-біріне жасасқан сауда кезінде бір-біріне осындай шартты қосып сауда келісімін жасауларына болады.
والخيار ثلاثة أيام والخيار ثلاثة أيام فما دونها. Енді сауда келісімін бұзу құқығы. Сауда келісімі жасап болғаннан кейін осы шарт қосу арқылы адамда болатын сауда келісімін бұзу құқығының мерзімі бар. Ол мерзім ол хияру саласату айямин. 3 күн. Фама дунаха немесе одан аз. Яғни бір күнге немесе 2 күнге дейін деп, немесе 3 күнге дейін деп, 3 күнге дейін осындай менің құқығым болады, немесе одан аз уақытқа дейін менде осындай құқығым болады деп шарт қосуға болады. Демек, сауда келісімін бұзу құқығының өзінің мерзімі бар, шектелген, ол 3 күн. Уала яджузу аксара мин залика. Одан көп уақытты шарт қосуға болмайды. Яғни бір апта, 4 күн немесе бір айға дейін менде осы сауданы бұзу, жасаған сауданы бұзу құқығы болады деп шарт қосу бұл жайыз емес екен, рұқсат емес екен. Айнда Аби Ханифата, Имам Абу Ханифаның ижтихады бойынша. Ва қала Абу Юсуфа ва Мухаммадун. Алайда Имам Абу Юсуф және Имам Мухаммад Имам Абу Ханифаның шәкірттері, Алла баршасына өзінің мейірімін төксін. Бұл екеу айтады, яджузу болады дейді, рұқсат дейді. Иза самма муддатан маълуматан. Егер осы шартты қосқан кісі, сатушы болсын, мейлі алушы болсын, сатып алушы болсын, осы шартты қосқан кісі нақты бір мерзімді айтатын болса, немесе нақты бір мерзімді айтатын болса, мысалы 4 күн деп, немесе бір апта деп, немесе бір ай деп нақты бір мерзімді айтатын болса, 3 күннен көп уақытқа 3 күннен көп деп бола береді. Яғни сауда келісімін бұзу құқығының мерзімін 3 күннен көп қылып айтуға да болады, егер нақты бір күнді айтатын болса дейді. Бұл Имам Абу Ханифаның екі шәкіртінің көзқарасы екен. وخيار البائع يمنع خروج المبيع من ملكه وخيار البائع егер сауда келісімін бұзу құқығы сатушыда болса, яғни сатушы өзінің тауарын сатқан кезде сатып алушыға шарт қосса, мен мына тауарымды саған мынанша бағаға сатамын және менің сауда осы сауданы бұзу құқығымның болуын шарт етіп қосамын деген осындай шартты қосып сатса, осы сауда келісімін бұзу құқығы сатушыда болса, бұл ямнау хуруджал мабиъи мин милькихи. Сатушыда осындай құқықтың болуы, яғни сауда келісімін бұзу құқығының сатушыда болуы тауардың сатушының меншігінен шығуына кедергі. Тауардың сатушының мүлкінен, меншігінен шығуына кедергі келтіреді екен. Яғни сатушы тауарын осындай шартпен сатқан кезде, сауда келісімін бұзу құқығы менде болу шарты мен саттым деген кезде, оның тауары осылай шартпен сатылған тауары сатушының мүлкінен, меншігінен шықпайды екен. Оның меншігінде қалып қояды. Негізінде бұлай болмау керек. Негізінде сауда келісімі жасалғаннан кейін тауар сатушының мүлкінен, меншігінен шығып, сатып алушының меншігіне, мүлкіне өту керек. Негізгі саудада ереже бойынша үкім осындай. Ал бірақ сауда келісімін бұзу шартын қосқан кезде, осы шартты сатушы қосқан уақытта тауар сатушының мүлкінен шықпайды екен. Неге? Өйткені сауда әлі толық болған жоқ. Сауда әлі толық аяқталған жоқ. Өйткені сатушы осы шартты қосқаннан кейін ол сатудан бас тартуы да мүмкін. Сол себептен де тауар
сауда келісімі жасалған күннің өзінде де осындай сауда келісімін бұзу шарты сатушы тарапынан қосылған уақытта тауар сатушының мүлкінен шықпайды екен. فَإِنْ قَبَضَهُ Сондықтан, فَإِنْ قَبَضَهُ Егер сол тауарды алатын болса, қолына алатын болса, кім? Әл-мүштәри, сатып алушы. فَهَلَكَ Және فِي يَدِهِ Сатушының, сатып алушының қолында сол тауар бұзылып, қирап, мысалы, жоқып кететін болса, доминаху, доминаху сол тауарды сатып алушы төлейді. Бил қиымати, құнын төлейді. Тауардың құнын төлейді. Яғни тауардың келіскен бағасын емес. Бұл жерде тауардың құнын төлейді. Тауардың негізгі құны ол келіскен бағадан жоғары болуы мүмкін, немесе келіскен бағадан төмен болуы мүмкін. Тауардың құны не болса, қандай болса, сол тауардың құны анықталып, тауардың құны төленеді екен. Бұл жерде сатылған тауар, сатып алушы оны қолына алған күннің өзінде де, сауда келісімінің нәтижесінде, ол тауарды өзінің қолына алған күннің өзінде де, жаңа айтқанымыздай, ол сатушының мүлкінен шыққан жоқ. Бұл тауарды тек сатып аламын деген ниетпен ұстап тұрған адам сияқты болып есептеледі. Сауда әлі аяқталмаған, мен осы тауарды сатып аламын деген ниетпен ұстап тұрған адам сияқты болып саналады. Сондықтан оның қолында болған кезде, яғни сатып алушының қолында тұрған кезде тауарға қандай да бір зақым келетін болса, яғни ол тауар жойылып, жоқ болып, жарамсыз болып кететін болса, онда сатып алушы сол тауардың құнын төлеуі тиіс, келіскен бағаны емес. Уахияру-л-муштари. Ал енді осындай сауда келісімінде, сауда келісімін бұзу құқығы ол сатып алушыда болатын болса, сатып алушы, мына тауарды мен сатып аламын, бірақ мен осы жасалған сауда келісімін бұзу құқығының менде болуын шарт қосамын деп, осыны шартты қосып, сатушы да осыған келісіп, осындай үлгіде сатып алатын болса, яғни сауда келісімін бұзу құқығы сатып алушыда болатын болса, «Ла ямнау хуруджал мабиъи мин милькил байиъи» бұл осындай шарттың қосылуы тауардың сатушының мүлкінен шығуына кедергі емес. Яғни осындай сауда келісімінің нәтижесінде тауар ол сатып алу сатушының мүлкінен шығады. Илля анна аль-муштари ла ямликуху. Алайда сатып алушы сатушының мүлкінен шыққан тауарға әлі сол тауардың иесі болып табылмайды. Ол мүліктің әлі иесі болып табылмайды. Айнда Әби Ханифата рахимахулла, имам Абу Ханифаның иштихады бойынша. Уайндахума, ал енді имам Абу Ханифаның екі шәкірті, имам Абу Юс мен имам Мухаммадтың иштихаттары бойынша, ямликуху, сатушының мүлкінен шыққан тауар, сатып алушының мүлкіне өтеді, сондықтан сатып алушы сол мүліктің иесі болып саналады дейді имам Абу Ханифаның екі шәкірті. Енді фа ин халака фи ядихи сатып алушы тауарды қолына алғаннан кейін, және бұл сауда келісімінде сатып алушының қосқан шарты бар, 3 күнге дейін егер тауар ұнамаса сауда келісімін бұзамын деген оның қосқан шарты бар. Енді сол 3 күн толмай жатып, 3 күн болмай жатып, тауар сатып алған кісінің қолында жарамсыз күйге келетін болса, жарамсыз күйге түсетін болса, жойылып, жоқ болып кететін болса, фаин халака фи ядихи,
Хәләкі биссәмәне. Ол тауар сол келісілген баға мен келісілген баға бойынша құны өтеледі. Хәләкі биссәмән, яғни қанша бағаға келіскен болатын болса, қанша ақшаға сатып алуға келіскен болатын болса, сол ақшаның негізінде ол жойылған болып саналады. Яғни сатып алушы, сатушыға сол келіскен бағаны төлеуге міндетті болады. وَكَذَٰلِكَ إِنْ دَخَلَهُ عَيْبٌ وَكَذَٰلِكَ дәл сол сияқты, яғни келіскен бағаны төлеуге міндетті болады. إِنْ دَخَلَهُ عَيْبٌ егер сол тауар сатып алушының қолында тұрған кезде тауарда бір кемшілік пайда болатын болса, сатып алушының қолында тұрған уақытта тауарда қандай да бір кемшілік пайда болса, мейлі ол сатып алушы тарапынан болған бір кемшілік болсын, немесе басқа жақтан келген бір кемшілік болсын, бірақ соның қолында болған кезде, сатып алушының қолында тұрған уақытта тауарда бұрын жоқ бір кемшілік пайда болатын болса, ол кезде тауарды егесіне қайтарып бере алмайды. Және өзінің сауда келісім бұзу құқығын да бұл жерде қолдана алмайды. Өйткені сау тауарды алып, кемшілік күйдегі тауар, кемшілік пайда болған күйінде сол тауарды сатушыға мысалы қайтарып беру, ол сатушыға бір зиян тигізу болып саналады. Өйткені сатушы оған ешқандай кемшілік жоқ, кемшіліксіз бір тауар берген еді. Енді сатып алушы сатушыға ол кемшіліксіз алған тауарды кемшілік болған күйде қайтаруға қақысы жоқ. Сондықтан ол тауарды алуға мәжбүр болады, және баста қосқан сауда келісімін бұзу шартын бұл жерде қолдана алмайды. Және сатып алушы сатушыға тауардың бағасы қанша деп келіскен болса, қаншаға сатып алып келіскен болатын болса, сол ақшаны төлеуге міндетті болады. وَمَنْ شَرَطَ الْخِيَارَ خِيَارُ شَرْطَ яғни сауда келісімін бұзу құқығының болуын кім шарт етіп қосқан болса, сол кісі сол келіскен мерзім ішінде немесе арнайы бекітілген 3 күн өзі сол 3 күннің ішінде сауда келісімін бұзу құқығы бар, яғни бұза алады. Валаху ан юджизаху сондай-ақ ол кісі сауда келісім бұзу құқығы бар кісі сауда келісімін ары қарай мысалы бұзбай сол күйінде қалуына өзінің жа келісімін беруге де хақысы бар. Сол 3 күннің ішінде қаласа бұзады, қаласа жоқ, осы сауда өз күшінде қалсын деп шешім қабылдауға да хақысы бар. Фаин аджазаху بغير حضره صاحبه جاز فان اجازه егер сауда келісімін бұзу құқығының болуын шарт қосқан кісі сол арнайы мерзімнің ішінде сауда келісімін бұзбайтын болып сол өз күшінде қалсын деп шешім қабылдаған уақытта бұны бигойри хадрати сахибихи жағы екінші тарап жоқ жерде, екінші тараптың қасында болмаған уақытта, немесе оның хабарынсыз сауданы өз күшінде қалдыратын болса, бұзбай өз күшінде қалдырамын деп мысалы шешім қабылдаған болатын болса, бұл жайыз, яғни болады. Яғни міндетті түрде сауда өз күшінде қалсын деп шешім қабылдаған кезде екінші тараптың бұдан хабардар болуы міндетті емес. Екінші тараптың хабары болмаса да, оның хабарынсыз-ақ сол белгіленген күндердің ішінде
сауда келісімі өз күшінде қалсын деп шешім қабылдай алады. وَإِنْ فَسَخَ لَمْ يَجُزْ. Ал егер сол белгіленген күндердің ішінде бұл сауда келісімін мен бұзамын деп тауарды сатып алмайтын болдым, немесе тауарды сатпайтын болдым деп, яғни сауда келісімін бұзу құқығы кімде болса, сол кісі белгіленген уақыттың ішінде сауда келісімін бұзатын болса, екінші тараптың хабарынсыз, онда бұл жарамсыз болады. Яғни бұл жерде сауда келісімін бұзуы жарамсыз болады, екінші тараптың хабарынсыз. إلا أن يكون الآخر حاضرا. Тек екінші тарап бар кезде ғана, екінші тараптың хабары болған күйде, екінші тарапқа хабар беріп сауда келісімін бұзатын болса, мен сол уақытта бұл кісінің жағы жасалған сауданы қосқан шарт негізінде бұзуы ол жарамды болып саналады. Демек, сауда келісімін бұзу құқығын шарт қосқан кісі, егер сауда келісімін бұзғысы келсе, сол арнайы берілген уақытта екінші тараптың екінші тарапқа хабарлап бұзуы тиіс болады. Ал егер екінші тараптың хабары болмаса, оның хабарынсыз сауда келісімін бұзуы ол жарамсыз болып саналады. Яғни ол сауда келісімі бұзылған болып есептелмейді. Бұзылған болып есептелу үшін екінші тараптың міндетті түрде хабары болуы керек. Ал егер сауда келісімін күшінде қалдырғысы келсе, онда екінші тараптың бұдан хабарының болуы міндетті емес. Оның хабарынсыз-ақ сауда келісімін күшінде қалдырамын деп, өз күшінде қалдырамын деп шешетін болса, ол жарамды болып саналады. وَإِذَا مَاتَ مَنْ لَهُ الْخِيَارُ بَطَلَ خِيَارُهُ. وَإِذَا مَاتَ, егер қайтыс болса, مَنْ لَهُ الْخِيَارُ, сауда келісімін бұзу шартын қосқан кісі қайтыс болатын болса, بَطَلَ خِيَارُهُ, ол кісінің сауда келісімін бұзу құқығы да жарамсыз болады. Яғни бір кісі бір тауарды сатып алатын кезде шарт қосқан еді, мен бұл тауарды сауда келісім бұзу құқығым, сауда келісімін бұзу құқығымның болуын шарт етіп қосамын деп бір тауарды сатып алды. Кейін бұл кісі негізі 3 күнге дейін сауда келісім бұзуға құқығы бар, 3 күн толмай жатып қайтыс болып кетсе, онда сауда келісімін бұзу құқығы да жойылады. Яғни сауда өз күшіне еніп кетеді. Сауда күшіне енеді. Тауар сатушыдан алушының мүлкіне өтеді, және алушы сатушыға сол тауардың ақшасын төлеуге міндетті болады. Яғни бұл сауда өзінің күшіне енген сауда болып саналады. وَلَمْ يَنْتَقِلْ إِلَى وَرَثَتِهِ. Сауда келісімін бұзу құқығы мұрагерлерге өтпейді. Яғни әлгі кісі қайтыс болғаннан кейін ол кісінің мұрагерлері, біздің әкеміз сізден мына тауарды сатып алған еді, және сатып алған кезінде сауда келісімін бұзу құқығының болуын шарт етіп қосқан еді, әкеміз ол құқығын қолдана алмай дүниеден өтіп кетті. Енді сол құқықты біз қолданамыз, біз бұл тауарды сатып алмайтын болдық деп тауарды сатушыға қайтарып бере алмайды. Өйткені хияру шарт, яғни сауда келісімін бұзу құқығы, ол мұрагерлікке өтетін құқықтар болып саналмайды. وَمَنْ بَاعَ عَبْدًا عَلَى أَنَّهُ خَبَّازٌ أَوْ كَاتِبٌ. وَمَنْ بَاعَ عَبْدًا, қайсы бір кісі бір құлды сатса, عَلَى أَنَّهُ خَبَّازٌ, бұл наубайшы құл деп, أَوْ كَاتِبٌ, немесе жазатын, жазу білетін құл деп сатса, فَكَانَ بِخِلَافِ ذَلِكَ, кейін сатып алғаннан кейін ол айтқандай болып шықпаса, керісінше болып шықса, яғни наубайшы дегені, наубайшы деп сатқан құл ешқандай нан пісіре алмайды,
жазу білет деген құл ешқандай жазу білмейтін болып шықса, фәлмүштәри бил хияр. Енді бұл жерде сатып алушы ерікті болады. Сатып алушы ерікті. Иншаа ахазаху. Қаласа сол құлды сатып алады. Яғни алады би джамии самани, келіскен бағаға. Қанша бағаға келіскен болса, сонша бағаға сатып алады. Ва иншаа тарака. Ва иншаа тарака. Егер қаласа, ол құлды сатып алмайды. Керісінше, егесіне қайтарып беруге құқығы болады. Яғни бұл жерде мына нәрсені істей алмайды. Мына құлды наубайшы деп сатқан едің, немесе жазу білет деп сатқан едің, наубайшы болмай шықты. Сондықтан сен бұның бағасын келіскен бағадан түсір, одан арзанырақ қылып бер. Мынау құл сен айтқандай құл болмай шықты деп, құлдың бағасын түсіріп, белгілі бір ақша төленген немесе келіскен ақшаның белгілі бір жаға мөлшерін қайтарып алуға немесе түсіруге қақылары болмайды. Неге? Өйткені бұл жерде сипат, яғни наубайшы болуы немесе оның жазушы болуы ол бір сипат болып саналады. Бұл сипаттарға арнайы бір баға бекітілмеген болса, арнайы бір баға бекітілмеген болатын болса, ол сипат бір ақша тұрмайды. Сондықтан да сатып алушы ол құлды сол келіскен бағаға қаласа сатып алады. Егер қаламаса, қайтадан егесіне қайтарып береді. Осылай сауданы бұзады. Құрметті бауырлар, қияруш шарт тақырыбы осымен бітті. Бүгінгі сабағымызды осы жерде аяқтаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.